Assalamu alaikum, kurmetti körermendir. Aslarına telarnasının eferinde jart sağat bağdarlaması bastaldı. Bugün bizim studiyamızın kadirli meymanı, ağın, mədiniyet qayratkeri Almas Ahmetbekulu. Almas ağa, hoş geldin studiyamızda. Köngül günüz qalayğa. Jaqsı. Bərekeldi ağa. Ağa, endi sizge bu surak jiye koyulatın sualların biri de oleyim. Bıraq sonda da surağım de otur. Jalpı, osu təvelsizlik alğandan kiyin elge oralğan azamattardın biris. Осы империядан, осы Қазақстан сияқты тәуелсіздігін енді алып тай-тай басып келе жатқан елге, бір мемлекеттік жүйесі енді құрылып келе жатқан елге келу, осында бір жұмыс бастап кету қаншалықты қиын болды? Осы жолда шешім қабылдау дегендей. Қиын болған жоқ. Мен Қазақстанға тәуелсіздік алатын қарсаңда біз Қытайдың ішкі бюллетендерін қарап отырдық. Қазақстаннан басқа елдер арт-артынан тәуелсіздік алып жатты. Қазақстан тәуелсіздік жарлай ма, жарламай ма деген әңгіме болып жатты. Егер Қазақстан тәуелсіздік жарлаған жағдайда қазақтың саны аз. Славяндардың өзі 44%, қазақ 39%. Бұл тәуелсіздік алған жағдайда Қазақстан тасталқан болып бөлініп кетуі мүмкін деген секілді әңгімелер шығып жатты. Ойладық, Қазақстан осыдан тәуелсіздік алса бір күн қалмай барайық. Мысалы, қазақтың санын арттыруға бір кісі болса да үлесімізді қосайық. Басқа елде де өмір сүріп көрдік, қазақтың арасында емеспіз деп. Кетіп баратқанымда енді ол жерде жұмыста болдық, парторг болдық, белсенді болдық. Иә, қызметте болдыңыз, лауазымыңыз болды. Лауазым сымағымыз болды, оның үстіне қатты белсенді кадр болдық енді. Іскер, шапшаң. Қауымшыл сондай қадыр болдық Шәуешек қаласында. Өз жерде жалпы қазақ жастарының алғашқы ұйытқыларының қатарында болдық. Біздің өмір сүрген дәуірімізде қазақтың ол жақтағы қайтадан бір Қытай реформасынан кейінгі қазақтың ояну дәуірі болды дағы қазақ зиялылары көп еңсе көтерген кезең болды. Біз сондай дәуірді кадр болып қалыптастық. Соның бәрін тастап кету керек болды. Ақаш дейтін бір мал бағатын құдам бар еді, жай малшы. Біреулер сен кетпе, өсетін қадырсың, бәлен түгін секілді әңгімелер айтып жатты. Әртүрлі әңгімелер болып жатты. Сонда Ақаш деген құдам айтады. Сен Қазақстанға барғанда жақсы болып кетесің, жағдайың жақсы болады Алмас деп. Сосын оны қалай айттыңыз деймін, малшы кісі қарапайым кісі. Себебі сен Қазақстанды қатты сүйіп кетіп барасың, өте бір үлкен махаббатпен кетіп барасың. Ондай махаббатпен барған кісі далада қалмайды деп. Сол кісінің қарапайым бір түсінігімен айтқан сөзі келді. Келгеннен кейін бірден әртүрлі дайындықпен келдік мәселен. Мен өзім поварлық үйреніп келдім. Қытай көкінәсінің поварлығын. Алматы қаласына барам, тіпті жанба қалмай барасам, жақсы повар болып шығайын деп. Жоқ, ондай күнге түскеніміз жоқ. Келгеннен кейін азаматтар тәуелсіздіктің алғашқы лебі бар. Азаматтарда бір азаттық, бостандыққа деген сезім бар. Шетелдегі ағайындардың топтасына деген мүдде бар барлық азаматта. Тәуелсіздіктің алғашқы қарсаңында адамдар кішкене қазіргі де емес ұлттық рухы биіктеу болды ғой. Сондықтан жақсы қарсы алды. Менің өзімнің қатарымда буынның ортасына тез түстім. Өлеңдерім жарияланды. Ол туралы сол кездегі бітіріп жатқан студенттер дипломдарына кіргізіп жатты. Соныменен бірден тез танылып, тез елге сіңіп кеттік. Бәрекелді. Аға, тағы бір шегініс жасайықшы. Осы Қазақстан тәуелсіздік алды дегенде қандай сезімде болдыңыздар? Сол шетте жүрген бауырлар, қандастар, ең алғашқы бір сондай ақпарат келіп жеткенде. Қазақстан тәуелсіздік алды деген күні мен туған ауылым дедім, шешем бар, әкем қайтыс болған, туыстарым бар. Қыстық соғымды сол ауылда дайындаймыз жыл сайын. Бір үлкен биені сойып, жаңағы жылқыны жығып алып, қазық артасын айналдырып, қуырдағын алып, кешке таман алдыға келген заматта сол Қытайдың телевизоры айтты. 16 желтоқсан күні түнгі хабарында Қытай тілінде. Бүгін Одақтас Республикасының соңғы қатарында біреуі Қазақстан Республикасы өзінің тәуелсіздігін жариялады парламенттің қаулысымен. Сонымен Кеңес одағы толық ыдырайтын деңгейге жетті деп
айтты. О айтқан заматта жаңа енді біз ол еске түссе қазір тебіреніп кетеміз. Қазірдің өзінде кеңсірігіміз ашып шыға келеміз. Шуылдап кетті жаңа. Мен бірнеше жолдастар бар, соғым сойысқан ағайын жігіттер бар, қазақтар отырмыз. Дастарханның үстінде шүтір көлдік. Айқайлап жібердік. Өзде мұндай мобильный телефон жоқ. Сосын сыртқа шығып хабарласып, маңайдағы көрші қолаңдар жиналып, үлкен бір ерекше тойлап өтудің сәтін таппай жаңағы ары-бері сондай бір қуанышта болдық. Артынан келесі күні Шәуешекке келдік. Екі-үш күннен кейін сол Шәуешекте Дубек ансамбль дейтін үлкен ансамбль болатын, қазақтардың ұйымдастырған. Соның азаматтар топтасып керемет бір қуанышпен жүрдік. Артынан іле-шала жаңағы біздің елбасымыздың ұсынысыменен тәуелсіз мемлекеттер достастығы деген құрылым құрылды ғой. Оның барлығын Қытай бюллетендері ерекше бүгөшігесін шағып жазып отырды. Мәскеуден басқа жерден олар хабарды беріп жатыр. Біз енді ақпаратты соншама қанық және басқа көзбен, басқа арнамен осы тәуелсіздіктің алынғанына онша разы емес арналардан алып отырдық. Мәселен, Қытай кеңес одағын тарап кеткеніне қатты күйінді. Америкаға бір капиталистік елдерге тұспа-тұс қарама-қарсы бағыттағы әріптес еді дегендей қып, ол тарап кетсе Қытай жалғыз қалатын деп, олар социалистік мемлекет қой. Сондай бір ниеттер де болып жүрді, бірақ оған уақыт қараған жоқ, қазақ халқының бағы қараған жоқ. Осыншама территорияменен түп-түгел бүп-бүтін күйімізді, шаңырағымызды бөліп, отауымызды көтеріп сайланып шыға бердік. Енді ол бір мың жылдарда бір ұлтқа берілмейтін бақ қой. Аға, ал шекарадан бері өткенде ше қандай сезімде болдыңыздар? Жаңадан құрылып жатқан ел, кеше ғана советтік системаның құрсауында болған ел. Не аңғардыңыздар, не байқадыңыздар? Енді ол жөнінде бізде енді біршама дайындықтар болды. Қазақстан телевизорының ақпараттарын түгел қарап көріп отырмыз. Орыстану бағдарламасы 70 жыл бойы жүрген, халықтың діннен, ділден біршама шеттеп қалғанын білеміз. Келіп кетіп жүргендер бар, естіп біліп отырмыз. Оның бәріне дайын келдік. Бірақ біз ойлағанымыздың Қазақстандағы халықтың да жағдайы, елдің де жағдайы, ұлттың да рухы әлдеқайда биік, әлдеқайда жоғары болып, бізді өте биік деңгейде қуандырды. Әрине, көп кеңестерге барғанда біз қазақ азаматтарының, парторгтардың кеңес одағын ыдырап кеткеніне күйініп отырғанын көрдік. Бізді қайдан келдіңдер, баяғыда қашып кетіп едіңдер деп, жаңағы орыстан да, басқа ұлттардан да отырушы болған орыс деген енді ұлт қой, бірақ сол орыс кеңес одағының бұрын Қызыл империясынан да, арғы Ақ империясынан да артық жек көріп отырғандарын біліп отырдық, ашаршылық тудырғандарын артық жек көріп отырғанын көріп отырдық. Бірақ олар біздің бақайымыздан келген жоқ. Тәуелсіздік келді. Енді қайда барасың? Бәрібір осы ұлттың ұлысың, осы ұлттың баласысың, осы тілде сөйлейсің, осы мемлекеттің азаматысың дейтін рух ішімізде тұрды. Мен қазіргіде сабақ беріп жүрдім. Мәмбет Қойгелдиев ол кезде тарих институтының ғылым академиясы бар, онда Қазақстан ғылым академиясы. Сон тарих институтының директоры Қазақ ұлттық университетіне барып, үлкен залда ортақ лекция жасайды алаш көсемдеріне байланысты. Мен сабақ беріп жүріп, бір жағынан сол лекцияны қарап, кіріп жүремін. Бір күні қазіргіден шығып, Әл-Фарабидің бойына шығып келе жатсам, Мәмбет Қойгелдиев тұр екен жолдың жағасында. Көлігім бар менің. Көлікпен тоқтай қып, баратын жерін апарып тастайын, танысайын деген ниет болып тағы. Сәлем беріп едім. Сәлемімді алып, бір жаққа барасыз ба, апарып тастайын десем, жоқ, менің көлігім келеді деді. Бұл ақ Волга машинасы келіп тоқтады. Сосын бір минутқа тұра тұрыңыз дедім. Сіз алаш көсемдері туралы лекция сөйлейсіз. Сіз алаш көсемдері туралы сөйлегенде сол көсемдердің ұлтқа жанын, тәнін, бүкіл рухын бергенін, байлығын бергенін, бар бақытын осы ұлтқа бергенін дәлелдеп, соған сеніп айтасыз. Тарихшы болу бір басқа, тарихи тұлғалардың шын мәніндегі мақсат мүддесіне сеніп, соны дәріптеу бір басқа.
Siz sol, eğer sol zamanda tuysanız, sol alas kösümdürünün kolğana top Katar'ında zördümediniz. Al kazırdın özünde sol kalıqtın ruhani jalgası bap, sol azamattarın ruhani jalgası bapırız. Sizge rahmet, siz siyaqtı bir neşe tarihsi bolsa, Kazak'tın ruhu, Alaş ruhu qayta janır et. Dep rahmetimde ettim. Kimsin deyip? Almas Ahmet Begul degen bağırımızdan. Qaydan geldin deyip, çıxış şaqtan deyip koysam, jok sen Kazakistan azamat emessin deyip. Ya, kalay bildiniz desem, sen baskaş oylap tursun bärin. Men bir nerseni tüsündüm deydi. Almas. Bizdin şet elde kalıp koygan kazaklar sol tävelsiz azat ruhumen kalgan eken. Biz azattık ruhumuzdu kayda kalpına keltiru üçin şet eldegi kazaklarda barınça el toprağına toptastırmız gerek eken. Sonda bizdin ruhumuzdu oyatuğa köp septigin tigizedi eken. Sen mülde bodan emes baskı ruh koytursun koy. Deyip sonu kolumda aldı, tanısı bana bile sürekli, sonun basıda bu kısmının selamımızı zil. Qayda bolsa qauqıldasıp, amandasıp, selamdesip jatamız. Bärekelde aga. Aga, äңгіменің ауанын сәл өзге арнаға бұрғым келіп отыр. Жалпы, сіздің дәл өзіңіз айтып отырған әңгіме ауанында, сол ұлттық бір руханият ауанындағы бір патриоттық төңірегінде дейміз бе, көк тудың желбірегені деген бір әдемі ән жазғаныңызды білеміз. Халық арасында да қазір кеңінен тарап жүр, ел сүйіп тыңдайтын әндердің бірі. Жалпы осы саладағы, осы жанрдағы өлеңдер, әндер дәл қазіргі уақытта қаншалықты бір елге өтімді, қаншалықты елге қызықты, халық қаншалықты осы тақырыпты сүйсініп оқиды? Халық жақсы оқиды. Patriottik ender, patriottik ölümdür. Tavuzluktuğun 10 yıldığında jok katan edi. Patriottik takırıptı, halkın, akın yazışlarının yazı, enderdi yazı, ölümdürdü yazı, prozalı sarmalar yazı dengeyi, yazışlarının bol, salağa bet burası ötü tümün boldı. Бүркіт аяған деген кісі Қазақстан тарих институтының бастығы. Мен Тұрсын Қанзакен деген жолдасыммен әңгілесіп отырып айтты 10 жылдықтан кезінде. Мен тәуелсіздікті жырлаған, патриоттықты жырлаған шығармаларды жинастырып едім. Авторлар негізінен тәуелсіздіктен кейін оралған ақын жазушылар екен. Біздің жерлік туым азаматтар, жазушылар бұл тақырыпқа әлі қалам тарта қоймаған екен деп таң қалыпты. Ал енді 20 жылдықтың кезінде бұл тақырыпқа қалам тербеген, осы тақырыпта өлең жазған, Қазақстанды жан тәнімен сүйіп, жүрегімен құшып жазған ақындар көбейді. Ондай әндер де көбейді. Ондай тақырыптағы шығармалар да көбейді. Өте өтімді. Қазақстан туралы әндер енді әрине бәрі сәтті шыға бермейді. Көбі марш, көбі қара дүрсін. Бұрынғы социалистік замандағы тақырыптардың қайта жаңғыруы сияқты болып келеді, бірақ негізінен бұл тақырыптағы шығармалар қазір едәуір деңгейде жазылып, насихатталып, міне 25 жылдықтың қарсаңында тіпті молайып жатыр. Енді Астана туралы шығарманың өзі молайып жатыр, ертең Астана күні ғой мәселен. Бұндай тақырыптар молайып жатыр. Енді жалпы патриотизмді ұлттық рухты, ұлттық жаңғыруды, ұлтшылдықты, Қазақстанды сүйуді жырлайтын шығармалар жазылып жатыр. Және қарсы алынды. Саны көбейе келе бір сапасы да жайлап артады дейсіз. Енді сан көбейе келсін әрине. Осы тура сіздің орныңызда жақындаған отырған Аманхан Әлім дейтін ағам менің қазіргі көп ақындарға қатысты бір жылаңқы дейді. Жылаңқы өлеңдер, жылаңқы ақындар дейді. Осы қазіргідей бір еркін уақытта, ешқандай да бір тежеу, шығармашылық тежеу жоқ уақытта, қолы қимылдағанның ауызда қимылдап жатқан уақытта неге біздің шығармашылық жастар осындай бір депрессияға түскіш болып алды? Неге жылаңқы болып алды? Бізде шығармашылық ізденістің, шығармашылық жол табудың, әдіс табудың, ол да жаңағы көркемдік бейнелеу ғой, құтты майбайұлы сурет секілді, немесе мүсін секілді. Сондай бір бейнелеу тәсілінің кемдігі және рухтың тапшылығы. Өткенде маған бір кітабым шыққалы жатқан бір бет жаңа бет деп отырған жігіт айтты, бір бет ақ қалдаға не істейміз деп. Содан кейін
қазір деп ойымда жүрген бір өлең бар еді. Соны қағаз алдымдағы жаңағы 15 сөйлеудің жазып бердім. Бірден жыр жазамын сені шексіз сүйгеннен. Ұлтым менің парасатты кемелді. Азаттықтың туы қолға тигеннен сенің еңсең асқар тауға теңелді. Аяулы отан ғазиз басым сен үшін осы сөзім сезімнің түп түбірі. Күш қуатын саған ғана телісін 77 ұрпағымның ғұмыры. Бірнеше шумақ алып қалды, өсіп жазып бердім. Ана бала жаңағы санат деген ақылып дейтін жігіт. Қарап отырып тағыр бет бас қалды дейді. Ай қазыңда отырған шығарсың десем, тағыр бетің шыға ма тағыр бет бас қалды десем. Сондай адамның рухында ғазиз басым сен үшін дейтін жаңағы өзінің ұлтына деген бір сүйіспеншілік әрқашан ақынның ойында жүру керек. Аға, сіз жастармен бір жиі кездесіп жатасыз, қарап отырамыз, біліп жүреміз. Осы жастардың бір ел туралы, тәуелсіздік туралы ойлар қандай? Және бір қандай сұрақтар қояды сізге? Оларды бүгінгі жастарды, бүгінгі бір жасөспірімдерді не алаңдатады? Ауылдық жердің балалары, сосын мынау таза қазақ мектептері шақырап барып тұрам. Балалардың патриоттық тәрбиесі, рухы, тілі, отаншылдық сүйіспеншілігі жақсы. Енді балалардың осы отаншылдық тәрбиесі мен сүйіспеншілігі осалда отыс ол қалалы жерлер. Мен өзімде 3-4 бала тәрбиеледім, мектептерде оқыды, сол мектепте менің балаларым патриоттық тақырыпқа әңгіме айтатын балалар болып, сол орысша сабақ алды бірнеше мектептерде. Сонда сол мектептің жаңағы әртүрлі шараларын жүргізуші балалар болып жүрді, тілші жаңағы мақта өздерінше. Сонда балаларым келеді, бір патриоттық әңгіме айтсаң не қуып отырсың? Мен Қазақстанда тұрмаймын бәрібір, мен анда тұрамын, мен мында тұрамын дейтін әңгіме айтатын көрінеді. Бұл не? Бұл жаңағы халалы жердегі адамдардың, мынандай шоғырлы жердегі азаматтардың бала тәрбиесіне деген осалдығы, немесе жалпы отбасында отырғандағы мынау біздегі жемқорлық туралы, өзінің есесі кеткені туралы, тағы біреулердің бір жаңағы қазақты қазаққа айдап салған туралы әңгімелерді көп айтылады да, ана жақта отырған бала соның бәрін естіп отырады. Сосын бізден оңбаған мемлекет, бізден оңбаған ұлт, бізден оңбаған қала, бізден оңбаған жүйе жоқ екен деп ойлайды. Мен бір жолдас жігіттер айтып отырғанда айттым, балаларыңның көзінше мемлекетті, билікті, үкіметті жамандамаңдар. Сендер олардың мемлекетін жамандамаңдар. Құтты олардың ата-анасын жамандаған сияқтысыңдар. Жеке басыңның тендерде ұтылып қалғаның іскерлігінің 75-тігі. Бағаңның жоғары болғаны. Бәсекелік заман ғой сен. Ұтудың жүйесін қарастыр. Жаңағы құрылыс салсаң, ұтып алған кісіге субподрядқа бар. Жұмыс істеп кел, саған Қазақстанда жұмыс деген жетеді. Ұйымдастыру қабілетің ғана болса болғаны. Ал сен бүгінгі бәсекеден ұтылғаныңды, немесе біреуден қарама қарсы келіп жұмыста сенің орныңа ауыл түсіп кеткенін, бәрін мемлекеттің, ұлттың осалдығына теңеп, бала шаған көзінше сөйлеп отырсаң, бұл мүлде 180 градус теріс бағыттағы тәрбие болып шығады. Ал соны естіп отырған балалар өз мемлекетінде өмір сүргісі келмейді. Бір жақын жолдас жігіт бар еді, жақсы араласатынбыз, қатты сыйлайтын. Бір адам азамат қайтыс болып жерлеп жатырмыз, мынау міне өліп қалды. Біздің қоғам өлтірді әлен түгін. Өзі бай жігіт, жағдай өте жақсы. Үлкен-үлкен базарлары нелері бар. Мен балаларыма айттым, Қазақстанда тұрма деп айттым. Мен айттым, сен мына байлықтың бәрін әкеңнен келген жоқ па? Қазақстанның байлығы ғой. Сен де біраз кісіні қаңғытып жіберіп соның бәрін басып қалдың ғой. Сен де біреу кесірің тиді ғой. Ал бәсекенің заманы, қалай сен балаларың шетелде өмір сүр деп айтасың? Онда өзіңді кет, өзімді кетемін дейді. Ал кет онда. Біраз бір 5 жыл тұрып кет шетелде, сонан кейін бала шағаңмен қазақ деп мемлемесең ары қолыңды берек. Деймін, сондай жаңағы қарадай бала шағасымен түңілу, бет алды түңілу, барлық себепті ұлттан көру, оның ұлттық болмыстан көру, бұл енді бар тұрған керемет тәрбие. Шын мәнінде мен өмір сүрген жердің Қытайда жүргенде моңғол
Kıtay, Kazak, Uyğur, tört ılt şoğırlanğan jerde ömür sürdüm. Sonda Mağıldıñ jigittere aytatın. Bu Kazaktay berekeli, Kazaktay ulçıl kalğı joktı. Osı kara bolsaŋ bükül tört ılttıñ içinde bärimizdiñ sanımız karaylas. Kıtay köp meselen. Osıñ içinde upayı tügel Kazaktar. Birin biri süyemeldep jürgen Kazaktar. Okup jatkan Kazaktar, ösüp jatkan Kazaktar. Sendirdiği ulçıl kalıq alemde jok dep süytip aytat. Şın mende Kazak sonday berekeşil, sonday ulçıl, sonday toptaskış, sonday üstküş kalıpız. Ol endi özümüzde sınav abaydan bastalgan, abaydın zamanındağı jağday da solay. Sınağıştık degen jarasa de, sın tüzelmey, mün tüzelmey, bırak onu jalpı ulttuk üstüne de dengeyine jetkiz ol kate. Bärekelde aga. Aga osı tәуелсіздікті, тәуелсіздік бізге оңай келген жоқ, оны ұстап тұру одан да қиын. Жалпы елбасының да сөзі бар ғой бір. Тәуелсіздікті бір көзіміздің қарашығындай қорғауымыз керек деген. Жалпы осы тәуелсіздікті сақтап қалудағы, тәуелсіздігімізді мәңгілік ету жолындағы менің, сіздің ауылдағы ағайынның кез келген осы қазақ азаматының бір мойнына алар жүгі міндеті қандай? Міндеті өз ұлтын жақсы көріп, öz dilinde söyleyip, öz salt-dastırmen ömür sürü. Bu oldu. Özün tilinde söyle, öz ultuñdı jaqsı gör, öz salt-dastırmen ömür sür. Bay bop, keremet bop ketpe, şaman gelmese. Malçı bol, jay diqan bol, jürgüzüşi bol, sawınçı bol, et satuşı bol bazarda, kasapşı bol, eden juuşı bol. Бірақ өзіңді жақсы көр. Бір жерде мен бір шалқып отырып, әңгімелесіп отырып, Қытайдың бір жерінде жүрсем, ресторанда отырмыз бір топ азамат. Жұмысым жүріңкіреп тұрған кез болу керек шамасы. Бір ресторан жуып жүрген жаңағы жуушы келді, тазалықшы. Қарасам түрі қазақ, қалың Қытайдың іші. Сонымен қазақсың десем, қазақпын дейді. Осы жерден осында жұмыс тауып жүргенің рахмет. Мынау менен сыйлық деп жаңағы ақша ұстатып жатырмын ғой. Соның бәрі кішкене таңғалыспен қабылдайды. Мен айтам, білмеймін, осындай мен қазақтың түрін көрсем, қазақтың келбетін көрсем, маған сол жаңағы онлайн әсер етеді. Бір түрлі сүйіспеншілік оянады жүрегімді. Бір түрлі қамқорлық оянады. Мен анау Алматыда ресторанда отырғанда қызмет етіп жүрген официант қыздарды қызым деп шақырам. Жанында отырған жігіттер, қызым дейсің ғой, мен қызымдай ғой. Осындай қыздарым бар мен. Қызым келе ғой шайналайын. Мынаны пісете ғой, мынаны бүйте ғой. Соның өзі біздің ұлтымызға қосып жатқаны дес. Мен мәселен жанармай стансасына барсам, қазақша сөйлеймін. 5-ші сыныпта тұрған сұр автокөлікке 92-ші жанар жағармайдан торсықты толтыра құйып берші деп. Ана қыздар бір топ қайтадан сұрайды, не дедіңіз деп. 5-ші шүмекке 92-ші жанармайдан торсық толғанша құйып бере қойын. Десең ойланды болып жазып алайыншы дейді. Сіз тіл маманысыз ба дейді. Сіз тіл маманымын және тіл сақшысымын деймін. Кез келген қазақ өзінің тілінің сақшысы, дәстүрінің сақшысы, өзінің әдеби басының ұлттық сүйіспеншілігінің сақшысы болып жүрсе, ол біздің ұлттан мықты ұлт болмайды. Аға, біріңді қазақ, бірің дос көрмесең, істің бәрі бос дейді Абай. Осыған дәл қазіргі уақытта, дәл қазіргі кезеңде біздің қазақ қаншалықты бір амал етіп жүр. Осы кезгелген осы бір сөз саптап, бір кезгелген жерде елдің алдына шыққан қазақтың бір табан тірейтіні бір Абай ғой. Осы сол Абайға қаншалықты қазір жүгініп жүрміз. Аузымыздағы сөзімізбен істеп жүрген ісіміз қаншалықты үйлесіп тұр. Ұлттық рухани концепцияны Абай жасады, Абайдың шығармалары қара сөзі, өлеңдері концепция. Біз оған мұрагерлік етіп отырмыз, әңгіме жоқ. Біз Абайды ту етіп көтеріп, кешегі алашордашылар да солай істеді. Оған мұрагерлік етіп отырмыз, оған мен қоя алмаймын. Ал Абайдың өзінің өлеңдерін жаттап, оның қара сөздерін нақыл келтіріп сөйлеу менің айтып отырғанымдай, жүздің бірінде болса болды. Жүз адам жиналған жерде бір адам соны дұрыстап түсіндіріп жұртқа өзіне тиген мінберден пайдаланып айтып кетсе сол жеткілікті. Менше Абайға біз жақсы мұрагер болдық. Енді Абай жөнінен алғанда мен жаңа тағы сөзімді бастаймын. Абай тек қана ұлттық идеолог қана емес. Абай және аса жоғары деңгейдегі әдеби көркем шығарма жасаушы.
Және қазақ поэзиясына осы көркемдіктің біраз деңгейін танытып биіктетіп кеткеніңіз. Аға, сіз неден қорқасыз? Мынандай елің бар, мынандай мемлекетің бар, осынша өсіп жатқан халқың бар, қорқыныш жоқ сияқты. Қандай өкінішіңіз бар, аға? Өкініш бар. Өкініш, мәселен, мен Қытайда туып өстім. Ол жерде 2 миллион қазақ бар. 2 миллион қазақ басып жатқан қызыл судай, қызыл жаңағы топан судай. Қалың Қытай деген ұлттың нөпірінің астында қалып жатыр. Бұл құтты біздің ашаршылық заманында айырылып қалғанымыз секілді. Тірідей айырылып қалатын факторға жақындап жатыр. Және оны сезінбейді. Сезінсе де дәрмен жоқ. Өткенде бір азамат менен сұрады. Біраз уақыт бұрын. Менің балам Қытайдың жоғары оқу орнын бітірді. Компьютер сайенс деймін, сондай сала бойынша. Өте мықты программист. Қазір Қытайлардың фирмалары шақырып жұмыс істеп жатыр. Қазақшасы да жақсы. Осы барса Қазақстан соны керек қыла ма деп сұрайды менен. Мен айтам, сол балаңыз Қазақстанды керек қыла ма деп. Оған отан керек пе, мемлекет керек пе, ұлт керек пе, ұлттық болмыс керек пе, Қазақтың ұлттық мемлекеті керек пе. Егер ол керек болса, балаңыз ондай бала далада қалмайды. Ол кез келген адамға керек. Қытайға да керек, ағылшынға да керек, орысқа да керек. Артынан өлең жаздым. Кейде біздің жаннан қымбат жас елге қазақ керек емес деген әсерде. Ескірмейді отан үшін деген сөз, отан үшін бас кететін қатерге. Отан үшін деген сөз жоқ қаперде миллион қазақ жатып алдау жат елде. Өкінші сол. Аға, неге қарап қуанасыз қазір? Бала шағам бар, туыс туғаным бар, дос жарандарым бар. Бәрі өсіп өркендеп келатыр. Өзің секілді қазақтың азаматтары ұлттық мүддеге байланысты үлкен-үлкен жұмыстар атқарып жүр. Кез келген салада өзінің міндетін сезініп жүр. Қуаныш емес пе? Қандай арманыңыз бар? Арман көп. Ең алдымен жеке өзім жақсы бір дәл қазір керемет бір жақсы поэзиялық шығарма жазып біледі. Қытайда жүргенде бір өлеңімді жазыппын. Немен ойлап отыр едім мен осы, қалай айтсам дөп келмейді сөздеріммен ойларымның денесі. Көкейімде арман болып ұйыған жер сілкінтер бір өлеңнің дәмесі. Ақын үшін өлеңнің дәмесі үлкен арман болады, үлкен мақсат болады. Бірақ жер сілкінтер бір өлеңнің дәмесі деп осы өлеңді өткенде Серік Нұсыпбек жолдас жігітім айтады. Сен сол өлеңді жазып қойған жоқсың ба деп. Жаздың ау деймін деп. Мен айтамын, ол әлі жазбаған сияқтымын, әлі жазатын сияқтымын деп. Сондай бір дәмемен жүресің шығармашылық адам болғасаң. Бәрекелді, рахмет аға. Осылай уақыт бөліп асылардың студиясына келгеніңізге алғыс айтамыз. Кәсібіңізге табыс тілейміз, өміріңізге береке тілейміз аға. Аман болыңыз. Рахмет. Сәлем. Құрметті көрермендер, бізге бөлінген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы болған мәдениет қайраткері ақын Алмас Ахметбекұлы. Ал бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз. Аман сау болыңыздар.